қайрадағы өмір қайталана тұрған болып, сен қайсыл кесіпті таңдайды елең деген сұрау болып қалса, мен қайрылы мұғалімді кесіп таңдайды болшы. Ағай, айтсам, ата ұста елі, ата ұста тәрбие береді. Мен атама айтушы, егерде сілер сабақта начар оқысаңар, сілердің тәрбиеңар начар болса, мен елдің балаларына қандай тәрбие берем деген вопрос қойылшы. Ағайдың кім екендігін оқушыларынан байқасаң болады? Әлбетте, бұл ұшыл мен ата-енемнің мұғалім болып қалуысы маған тәсір етті. Мен ұшылардың мұғалім болып қалғанына сыймыртанам. Сабақтарға келдік, шеткелейміз, кете келбей қаламыз. Ұшыл жақтардан ағай мұғалімдермен сөйлесіп, артыстан күйіп, жүгіріп, шалаға жүретпісін артыстан. Мұғалімдік кесіп бұл мен үшін барынан өйді. Мұғалімдік кесіп бұл менің өмірім. Осы балалардың ішінен балысы болып, Қуанышбек Ахмет Қазиевті айтып қояйын. Әркім өзі кесіп таңдап алуға шарт түзіп берсеңіз керек. Мұғалім деген дайыма ізденудің үстінде болады. Мен өмірімді босқа жасаған жоқпын. Сол атам айтқан сөздер. Иш жүзін арса кейін, мен атамды ұят қылбасам екен деген нәрселер сенің ойыңда ардайым жасап келген. Саламатсыңар оқушылар, бүгінгі біздің сабағымыз ламинированный ДСП-тан жасала тұрған изделие болып есептеледі. Ал изделие ретіндегі мебельдің коробкаларын жасау мақсатында біз қазір ұшындай изделиені жасау үшін төмендегідей ящик жасап алғаннан кейін мұның ешігін жасауға тура келеді. Ал емі ешікті жасау ұшырында біз ұшыл ешікті мұндай болған шарнирлерге біріктіршіміз керек. Бірақ шарнир қоюдан мұрда біз ең бірінші ұшыл ешіктің размеріндегі ламинированный ДСП-ні кесіп алуға міндетті үз. Алу үшін мына мынандай болған ламинированный ДСП керек. Бұл ДСП-ні кесіп алу үшін біз атайын станокқа барышымыз керек. Бұл станоктың аты PM1600 деп аталады, раскроечный станок. Әр біріңер станокты іштейсіңер, шындай коробканың ешікшесін, мұндай ешікшесін сілер кесуге міндеттісіңер. Ошол үшін біз станоктың жанына баралдағы қалған сабақты ошол станокты іштейтін алдында ошол жерден уланталы. Жүргіле станок барабыз. Жүргіле жігіттері. Бұл PMPS1600 деген раскроечный станок. Бұл станокты іштейерде мұрда балдардың қауіпсіздігі ең бірінші орында тұрады. Ошон үшін ұшыл станокты іштеу қауіпсіздігін сақташымыз керек. Қана месе балдар келгіле, мен әзір қауіпсіздік ережесін станокты іштердің алдында сілерге айтып берерім. Дағы бір сирі станокты қарайыстағы станокты біз іштетеміз. Бұна кей қарап тұрғыла, станокты әзір іштеу болып. Станок істеп атар, біз қолуысты жақындату алып барбайыз, біз қармайыз, анан ошоның негізінде мұны ақырындан түртеуіз. Бізге екі ара кесет, ошол екі араның қараптыру ақырындан кесеуіз. Мұна кей кесі отар, мұна кей кесі отар. Так, анан кейін біз станокты өчіреуіз. Қауіпсіздіқ техникаларын сақтауы менен біз кесіп баштайыз. Әр бір оқушы кесет, мен көз алдында болып тұрыш керек. Ана қана месе кеттік, бірден қантып іштетіп керек екенін сілер білдіңер. Демек кесіп баштайыз. Қана түсіресің де бекітесің бұл жерден. Бекітесің, станоктар қарағандан мұны менен бекітесің. Тағы бір жолы тексересің. Тағы бір жолы тексересің. Андан кейін қарап тұр болам. Андан кейін орекіне тартасың. Бұяққа бұрағанша тартасыңдағы жашылды бассаң, станок іштеп баштайды. Андан кейін сен ақырындық менен ұшыл изделиені қармаған бойынша қолыңды тияққа салбайсың, ұшыл изделиені қармаған бойдан бүт бардығын бірдікті жылдырасың ақырындан. Оның бардығы ақырын, плавный түрде ақырын жүріш керек. Ошында сен 30 см жаңа изделиені ешіктесін так кесіп алғанға мүмкін болады. Қана? Қана баштап көріп аламыз? Жоқ, жылдыр.
30 сантиметр болды ба? Я мұны түздей алам. Бекет. Так, бекет. Мұны бекет. Еме, санокты іштетеміз. Барыңар жақшы қарап атасыңар ба? Санокты іштетеміз. Тартатқа, бұрағанша. Тарт, бұрағанша. Мынаке. Мынаке, еме жасылды басасың. Санок, аборот алықса күтесің. Анан кейін плавна, плавна түртесің. Қолыңды алпар ба, ақырын. Плавна түртесің. Жақсы, жақсы. Мынай, дағы-дағы түрт. Ең соңын, ақырын, ақырын, плавна, плавна түртесің. Мынаке, мынаке. Емі қайыр арқа тартабыз. Тартабыз. Басы өшіресің. Бассаң, арылы бас. Санок өшті. Емі, деге айланып барып, іздейлеңді алып тұрып, ченегінің. Қанша сантиметр болды, ошол жерге қойсаң мұна. 30 сантиметрде тұрады? 30 сантиметрде тұрады. Мұна сен ошол ешіктені жасап алдың. Ең бұға шарнерлері тағып тұрып, ешікке бекітіп қойсаңар. Бірінші курсыда келгенде, жағаштарымен іштеп, соединение деген нәрселерімен іштеп көндік. Аннан кейін 3-4 ай практикаға кеттік. Азыр экзамендерге даярдығыз. Мектеп бүтіп бұл жаққа келгенде, ағайдың қолына түштім. Ағай, біз жан келгендіктен, бұл профессия қатарында ештеке білбегендіктен ағай келіп бізге өзі түшіндіріп, білбей алған жерлерді жақшынақай түшіндіріп әріп, сабақтарға келді, келсіп келейіз, кеді келбей қалауыз. Ашол жақтардан ағай мұғалімдермен сөйлесіп, артыстан күйіп, жүгіріп, ашол ағай жүрет бізді артыстан. Әзір деген сессия, модульдар келетіп дегенде, шол мұғалімдермен сөйлесіп беріп, өзінің жардамы бізге өте чоң жардам тигізіп отырады. Бізде оқушылардың бардығы, бұл МСР-22 деген группа, бұл жығатшыста жаңа мейбешіктер. Ошол себептен бұлар ұшыл мастерс қойды практика ұшырында артүрді ізделелер жасауменен әлектеншет. Сабақтарды тема бойынша өтеуіз. Ал еме бүгінгі біздің сабағымызға байланысты оқушылар әзір жасап атады. Мен бұл ақырқы апқотым. Ошон үшін мен әзір балдардың әр біріменен қандай іштері жасағандығы туралы сөйлесем. Жаңа ошо балдарға ошол ішіне жараша бағаларды қоямыз. Қана? Мынаке, мына бүгінгі біздің жасаған тумбочканың макетіндегі ешіктерді жасау болчу. Бұны біз кесу алдық, азаматсың әдіс. Бұны тақтың, бардығы ешік ашылат, жабылат, бардығы жақшы, бардығы жақшы. Емі кейбір жердегі ішіне кетірген кемшіліктер бар. Әлбетте ал кемшіліктердің бардығы оңолот. Біздің ұстаттарымыз балдарға ұшындай чоң көңіл бұрышуыз керек. Себебі бала ұшыл кесіпті таңдап алғаннан кейін ұшыл кесіпке біз үйретуге міндеттіміз. Аны біз ақырындық-ақырындық менен үйретеміз. Себебі балаға қату айтудағы жарабайды. Себебі ал ұшыл кесіпті сүйіп келгенден кейін ұшыл кесіп менен іштеші керек. Біз балдарға қаншалық жылу мамыле қылып ошоға жараша балдарменен сөйлессек, анда балдар ұшыл кесіпті аннан ары улантып, ұшыл кесіпменен іштеп кетуісін біз қамсыздай аламыз деп ойлаймын. Анда мен сен кейін ке оқушыға келелі, мынаке бұл Қалыбек ұлы Сейіт деген менің дағы бір жақсы шәкіртім болып есептеледі. Өз азамат жігіт. Мына Қалыбек ұлы Сейіттікі бардығы жақсы, бірақ бұл екі жердегі ішіне жетіспегендіктер бар. Ешкінің ұлдырақ тағып қойғансың, біз мұны кейін көтеріп қойсақ болады, абдан жақсы. Мұғалімдік кесіп деген өте татал болады. Мен ұшыл мұғалімдік кесіпті таңдап алғаныма 30 жылдан ашып баратады. Аның ішінде 15 жылдан бері ұшыл біздің өзінің лицейде жығатшы ұстатшылық мастері болып еңбектеніп келетам. Бұл кесіпті мұғалімдік еле кесіп емес, жолбосы ұстаттық еле кесіп емес. Бұл мұғалімдік кесіпті психологта болыш керек. Әрбір адамдың, әрбір өзіңдің шәкірттіңдің, оқушыңдың ошол авалы қандай. Бүгін ал істегенге мүмкіншілігі бар, ұшыл нәрселерді дағы біз біліп тұрушыз керек. Мұна Сейіттің бүгінгі іштей тұрғандығы жақсы көрініп тұрады. Демек Сейіттің настроениесі де жақсы. Құдай бұйырса, мұндан ары біз мұндай жақсы ізделелерді жасауға мүмкіншілік ала аламыз. Қуан Ахматқазиевті мен 2008 жылдан бері білем. Жоғарғы білімді, терең адамгершілікті адам, өз ішін мықты білген ұстат деп білем. Анткені құрпасындағы әрбір баланың қандай жақтайы, қандай
көйгөйлөрү кандай жакшы жактары бар экендиги дайыма Кубан Акматказиевдин көңүлүнүн борборунда турат. Мен билген ушул эртең менен сабак башталгандан балдарды үйүнө таратканга чейин үйрүлүп түшүп жанымда дайыма айланып жүрөт. Мен айтат элем, агай ар бир сабакка эрикпей биринчи класстын балдарындай балдарын сабакка ушул күнгө чейин алып келгени мени абдан кубандырат. Анткени бала деген бала да кээде сабактардын ортосунда кечигип калуу деген болот, бир жака чыгып кетүү деген болот. Кубандын курпасында мындай көрүнүштү мен анча байкабайм да. Кыргызда макал бар да, сени билиш үчүн сенин досторуңду билишим керек деген. Ошол сыяктуу агайдын ким экендигин окуучуларынан байкасаң болот. Агай өзү токтоо, бир карасаң сүрдүү, бир карасаң адамдын ички дүйнөсүн түшүнө билген жапа кеч адам. Коллективдин арасында кадыр баркка ээ, коллектив сыйлайт. Анткени өзүнүн жумуш ордун окуучуларга жасаган мамилеси, жамаатка болгон мамилеси менен өзү кадыр баркка, сыйрматка ээ. Кандай десем, баягы биринчи кезекте адам болуш керек да, андайын адис болосуң. Демек Кубан Акматказиев нак да адам, эр жигит. Кубан Акматказиевдин дагы бир мыкты сапатын аз жерден айтпай кала жаздаптырмын. Акматказиев уюштургуч. Ар кандай коомдук иштерге жана маданий массалык иштерде уюштуруучу катарында дагы өзүн көрсөтө алат. Чукугандай сөз тапкан, кыргыздын макал лакаптарын билген, кыргыздын тарыхын жакшы билген жогорку деңгээлдеги инсан. Анда кийинки окуучуга келели. Бул менин кийинки окуучум Тайматов Аттан, Аттан Азамат. На жакшы жасаган, бүт бардыгы түз, бардыгы жакшы, кармоштору жакшы, эшиги ачылып жабылат, бардыгы түз, ичинде полкасы дагы бар, албетте. Молодец, Аттан Азаматсың. На бул ишке мен ойлойм, кийинки жасаган изделериң, негизги жасаган изделериң андан да жакшы болот деп эсептейм да. Мугалимдин түшүгү көп. Мугалимдин түйшүгү бул ошо балдарга бүгүн бир нерсени берип калсам экен, балдарды ушул бир нерсеге үйрөтүп калсам экен, ушу менин окуучуларым жакшы болушса экен, ошол эле мезгилде бир эле нерсеге үйрөнүп калбай, ошого тарбиялык маанисине да түшүнүшсө экен деген аракеттердин натыйжасында мен жашап келем. Бул лицейде иштөө менен мен көптөгөн нерселерге жетиштим. Өкмөттүн грамоталарына чейин же болбосо мыкты жылдын мыкты мугалими деген наамдарды алдым. Анын баардыгы эчтеке эмес. Эң негизгиси, эгерде сен окуучуга жакшы мамиле кыла турган болсоң, сенин бүтүрүүчүлөрүң, мына менин ушул жерде МСР группасынан бүтүп кеткен окуучулар өздөрүнчө иш ачып, ушундай жыгач менен мебель менен эмгектенип келишет. Алар ар бир окуу жылдын бүтүшүндө 25 майга карата өздөрү келип мага чоң саламдарын айтышып, менин ден соолугумду сурап, рахматын айтып турушат. Мен ошого абдан кубанам. Демек мен өмүрүмдү бошко жашаган жокмун. Балдарга кайсыл бир нерселерди үйрөткөнгө мүмкүнчүлүгүм жетишти. Мына мен ошого сыймыктанам. Жаңы өзгөрүштөргө жараша бул киши жаңы сунуштар менен, жаңы ойлор менен тез-тез өзүнүн оюн деңгээлин өзгөртүп турган кишиндиги мен аябай баалайм. Бул киши агам мастер катары иштеп жаткандан кийин башка кол алдында иштеген мастерлерге абдан чоң үлгүлүктү көргөзүп атат. Аларды окуучуларды эле эмес, мастерлерди дагы тарбиялап жатат. Бул киши азыр үй устаты деген кесипти ачуу боюнча чуркап иш кагаздарын даярдап жүргөндүгү мени абдан кубандырат. Ушундай окутуучулар көп болсо биз үчүн, биздин коом үчүн, биздин окутуучулар үчүн жакшы болмок. Андан кийинки окуучум Эралиев Рамазан. Рамазан өзү жакшы, Кудай буюрса мыкты уста болот деп эсептейм.
мен биринчи Рамазан жасаган, мына желесин карап коёюн. Азамат Рамазан бардыгы жакшы, бардыгы сонун, эшик ачылат, жабылат, кармоочтор ордунда, ичинде полкасы бар. Азамат Рамазан. Азамат Рамазан. Кудай буйруса, сен келечекте чоң-чоң изделер жасаган мыкты уста болосуң деп мен үмүттөнөм. Ушул менин үмүтүмдү өчүрбөй балам. Биздин лицейде мына МСР группасынын окуучулары 2 жылдык окууда окушат. Аны менен бирге булар теориялык предметтерди же болбосо физика, химия, математика сабактарын окушат. Ошонун негизинде балдар 2 жылдык окуу мөөнөтү бүткөндөн кийин кадимкидей мамлекеттик экзамен тапшырышат дагы, мектепте берилген аттестатка ээ болушат. Ошо менен бирдикте эле окуу өндүрүштүк практикага барып келгенден кийин биздин балдардын баардыгы өздөрүнүн дипломун коргошот. Коргогон мезгилде ушу балдарга диплом атайын жыгач уста ми бешик деген диплом берилет дагы, анын разряды коюлат. Балдар өзүлөрүн жасаган изделиясине карата ошол балага жыгач уста 3-чү разряд, жыгач уста 2-чү разряд деп атайын разрядтар берилет. Жана бул разрядтар менен балдар окууну бүткөндөн кийин ошол дипломдун негизинде балдар барып ар бир ушундай мебелдик компанияларга, чоң-чоң компанияларга, ал эмес чет өлкөлөргө барып иштөөгө мүмкүнчүлүктөрү кеңири. Ошон үчүн бизге балдар көбүрөөк келишет дагы ушундай окууну окууга аракеттерди жасап атышат. Мен буга абдан ыраазымын. Бияка келгенден 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп көп нерсени түшүндүм. Мурун ойлочум, бияка келгенден жөн эле окууну эле бүтүп кетем. Профессия жок эле. Кубанч атадай көрүп келип, көп нерсени үйрөнүп, бизге айтчы, оңойдон баштап, анан кыйын акыркы калтырып, агай жардам берип, бизге жардам берип үйрөтүп, оңойдон баштап бирге үйрөнүп алган, анан кыйындан оңойроок болот экен да кыйыны. Кыйындык мындай карасаң, билбеш болуп карасаң кыйын көрүнөт экен, анан бирге үйрөнүп алсаң кыйын деле оңой деле болуп көрүнөт экен да. Агай ушинтип айта берчү. Кыйындан акыр калтыркпоо, кыйынды оңойдон баштасаңар кыйын акыр калат. Ушул сөзүнө угуп майнип берип уккандан кийин азыр иштеп эле калдык балдар болуп. Жогоо бүтүрүп агай айтсам бир да жок урушкан жок. Эми катачылык болгон менде деле. Агай эчтеке болбойт башканы алуу. Кыла бересиң, үйрөнгөн боюнча башканы алып кыла бер деген ушинтип айта берчү да. Жамандыгы жагы деле жок. Окуучулар мугалимден эң негизги күткөнү мугалимдин бул мугалимдин билген нерсесин үйрөнүп калайын деп күтүшөт болуш керек. Андан дагы ошол эле мезгилде мен ошо окуучулардын көңүлүн сындырбай ошолорго мындай бир аталык мээрим көрсөтүп, анан ошонун негизинде ошо балага тарбиялык жагынан дагы биз маани бергенге аракеттерди жасайбыз. Ошол бала уста эле болуп калбастан, ал ушул коомдогу эң мыкты, эң жакшы жаран катары болорун биз каалайбыз. Ошол себептен балдарга биз баардык жагынан билими менен кошо тарбиясын бергенге аракеттерди жасап келатабыз. Так, Азамат. Азамат, мына бул буйруса кийинки сабакта бүтө турган изделе болуп калды. Муну Чоттубаев Булут кийинки сабакка жасап атат. Бул албетте кээ бир учурларда балдарга индивидуалдуу тапшырма берүүгө туура келет. Ошол себептен мына Булут мына мурекини жасап, шарнирди кантип орнотуу керек экендигин бул уже көрүп атат. Шарнирди кандайынан кылып туруп орнотуу керек экендигин мага ушуну тапшырма берген. Булут ушуну жасап атат. Албетте бул мыкты, сонун, эң жакшы. Мына ушундай кылып орнотуш керек. Эң жакшы. Демек кийинки изделеге боло турган даярдыгын сенкин жакшы деп баалайм. Азаматсың. Биздин балдар жыгач устачылыкты бекеринен тандап алган жок.
себеби экономика өскөн сайын биздин дагы керектөөбүз ошончолук өсүп атат. Биздин үйүбүздө ар бир үйүбүздө мебелдер бар. Ошол мебелдер эскирет, аны жаңыртабыз. Мурда биз чет өлкөдөн келген мебелдерди сатып алган аракеттерди жасачубуз. Бүгүнкү күндө балдардын ушул жыгач устачылыкка мебель жасоого окуйм деп келип аткандарына бекеринен эмес. Себеби бүгүнкү күндө биздин өзүбүздүн атамекенчил патриот жыгач усталарыбыздын мебельшиктерибиздин жасап аткан мебелдери бул бизди кубандырат. Ошол эле мезгилде Кыргыз Республикасынын экономикасына чоң салымдарды кошууга аракеттер жасайт. Демек чет өлкөдөгү мебелдер эмес, бизде Кудай буюрса баардыгы жетиштүү. Ошол себептен биздин бүтүрүүчүлөрүбүз жерде калбайт, чоң-чоң компанияларда иштейт. Ошонун натыйжасы бүгүнкү биздин берип аткан сабагыбыз болуп эсептелет. Мен дагы ошону каалайм. Мен өзүмдүн бүтүрүүчүлөрүмө, окуучуларыма ушул жакшы жерлерде иштеп кетсин, өздөрүнүн үй бүлөсүн баксын, ата энесин баксын деген чоң үмүтүм акталып келатканда мен сүйүнүп турам.